Kazak'tın kasiyetin tanu, abaydı tanudan bastalmak. Halkımızdan söz önerin zerdelu, abay tağılımın bağımdaudan baykaladı. Arma ağayın, biz bugünkü xabarda akın Jangelde Немеребаевты тыңдайбыз. Hoş geldiniz studiyamızga. Armısızlar. Al endi bugünkü bağdarlamada abaydın kay şarmasın okuyumuz. Men küz duralı, küz degen ölen abaydın. Son okuyumuz. Aldım men marhabat. Tındayık. Sur bol tüsü suuk kaptaydı aspan, küz bolup dımkıl tuman jerdi basqan, bilmeymin toyganıma, tonganıma, jıl koynap biyek aşkan, tay jarısqan, jasıl şöp, bäyşeşek jok, burunguday, jastar gülmes, jügürmes, balaşulay, kayırşı şal kempirdey, tüsü ketip, japrağınan ayrılgan, ağaş kuray, birew malma sap, branqı tartıptı, jırtık kiyim, yenesine yertip, şula jibin, jas katındar, jırtılgan, jamay düyün, kaz tırna, katarlanıp, kaytsa bermen, aslında akşam sözür, ol bir kerüven. Kaya uldu kürsöngde, jabır kankı, külkü oyun, körünbeydi seyil serüven. Kemper şal, kurjan qağıp bala bürsön, köngülsüz, kara suuk, kırda jürsön. Kemik süyök, sorpa su, temegen son, üyde hiç jok, tışkan aulap, kayda görsön. Küzev tozgan, otu jok, eldin mağı, tuman bolar, jel soksa, şan tozanı, от жақпаған үйінің сұры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы. Енді бұл өлеңінде абай не айтқысы келді, не үшін бұл өлең шығарды деп ойлайсыз? Бұл жерде төрт мезгілдің бірі тура қазіргі сәтте күзді бейнелеп отыр суреттеп. Бұл жерде тек қана күздің көрінісін суреттемеген абай атамыз. Енді birinci жолын айтайын. Талдайық бірінші. Талдайық, иә. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан дейді. Енді бұл белгілі күзде жауын шашынды болады. Сондай бір адамның жан дүниесі де көңіл күйі мен байланыстырып отқан секілді. Жаңағы тұман басқанын айтып отырып жүрде ашық енді. Бірінші жұмағында көп талдайтын істеме жоқ енді. Жыл қойнап биек ашқан тай жарысқан дегені күздігіні яғни малды ұрықтандыратын уақыты болады. Ал төлдейтін. Мал төлдейтін. Енді көктемде төлдейді ғой, күзде жаңағы сол мезгілді бейнелеп отыр. Енді келесі шумағына келсек, мына жерде қазір көп қолданыла бермейтін сөздер де бар. Біреу малма сапсиды салып ейін дейді. Жаңағы малма деген терилейтін бір өздерінің енді қолданатын ыдысы, соған қосатын қоспасы болса керек осы теріге байланысты илеп. Бұл қаздырына қатарланып қайтса бермен дейді. Бұл аспандағы керуенді айтып отыр, құстар қайтып баратыр. Енді ақ шомшы, шомшы деп түйенің жүгартқан керуенін көшін айтады екен. Сонда астында да қаз қатар керуен көшіп баратыр енді. Төбеде құстар қайтып баратыр жыл жаққа деген әңгімесі ғой. Кемік сүйек, сорпа су тимеген соң үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең дейді. Бұл жерде енді абай өзінің ғана жағдайын айтып отқан жоқ, жалпы сол жердегі қазақтың жағдайын айтып отыр. Енді өзі шынын айтқанда малды қоңды байдың баласы. Бұл жерде көріністі айтып отыр. Сол жерде екінің бірі күздік соямайды, күздік соғым. Ол соғым сойылмаған үйде иттің өзі тамағы тоқ болмайды. Сырттан азығын аулайды жаңағы. Соны меңзеп отыр. Енді қорытындысында күзеу тозған оты жоқ елдің маңы, тұман болар жел соқса шаң тозаңы дейді. Күзеу деген ерте барсам жерімді жек қоям деп ықтырма мен отырар күзеуік деп ай деген тағы бір өлеңінде бар абайдың. Бұл жерде күзеу қыстауға барғанша жаңағы өзі қонысын айтады күзеу. Сол жердегі шөптің бәрін малдары жейді, ол тақыр дала, шаң тозаң болмағанда содан кейін қалай болады. От жақпаған үйінің сұры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы дейді. Бұл жерде енді жалпы ұлттың
сол заманның қазақтың енді от жақпаған біріншіден сол күзде отын көп жинамайды. Қыстағы қамын ойлайды ғой. Баратын жердің отыны дайын болады. Бұл жерде уақытша отыратын қоныс қой, күзек. Енді ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы деген енді өркен етке аңсайды. Сол мынау мысалы сол замандарда да отын келген, газ келген, көгілдір отын басқа бір. Иә, өткені мысалы Абай шығармаларын жазарда ол тек қана мысалы қазақтың қоржында бар, қазақтың әдебиетімен ғана сусынданған жоқ қой, ол сонымен қатар жаңағы Батыс Еуропаның да әдебиетімен, батыстың да жаңа кәрі құрлық деп жатамыз ғой, ол жақтағы да әдебиетші қауымның бүкіл жаңағы шығармаларымен танысқан ақын. Сондықтан ол жаңағы бұл өлеңінде менің ойымша адамның көңіл күйін, болмысын және қазақтың өмірін бергісі келген. Өмірін сол тұстағы замандағы жағдайын. Енді мына өлеңді жазғанша Абай атамыз жаңағы барлық әлем әдебиетін оқып, ол жақтың өркениетін, әдебиетін, дамыған кезеңін бәрін көріп бойына сіңірген ғой. Семейге қатынап отырып, жаңағы арбалап кітап тасаған кезде. Соның бәрін өлеңге кіргізген ғой, бір мезгілді алып. Енді қазақта сондай бір өркениетті болса екен, дамыған елдің қатарына қосылса екен деген баяғыда осы Абай атамыз сол заманның ұлы тұлғаларының арманы болған шынын айтқанда. Қазірден мен ұмытылып дамып келеді ғой заман. Демек бұл өлең жай ғана мысалы күздің бір күндік көрінісі емес, қазақтың болмысын қамшылауға арналған өлең деп айтуымызға толық негіз бар. Тау алыстаған сайын биік көрінеді деген секілді сол қазақтың маржан сөздері, даналық жырлары да жылдар өткен сайын ол біраз уақытқа жаңағы тұманның астында қалуы мүмкін, ол бір күні жарқ етіп шығады. Уақыт ғасырлар өткен сайын жарқырайды шынын айтқанда. Демек Абай шығармалары заман өткен сайын түсінікті, ұғынықты, түйсінді болып келеді. Қазіргі заманда жазған секілді, енді бұл өлеңі болмаса да, тура қазіргі заманмен байланысты заманауи өлеңдер деуге болады. Өте көп. Иә, бармаған тақырып жоқ қой енді Абай атамыздың. Мысалы анау есіңде бар ма жас күнің деген тура қазіргі замандағы жастар оқыса түсінеді. Ішінде бір терең сөз, бөтен сөз жоқ. Ал өзіңіз Абаймен қанша жасыңызда танысып едіңіз? Мен 9 сыныпты аяқтағанда Абай жолын оқып біттім. Бұрын енді мектеп бағдарламасында Абайдың өлеңдерін оқып жүрдік. Не түйдіңіз Абайдың? Мен енді шынын айтқанда ол кезде аса түсіне қойғам жоқ. Кейіннен студент болып, ақындыққа қадам басып, осы жердегі ақын ағаларының шәкірті болып, соңынан ере бастағанда Абайды қайта бір оқыдым. Қазірде бір парақтап қоямыз. Енді түсінгенім, өзі жерде не берді сізге жалпы Абай? Маған жалпы өмір сүруге, мынау адамдармен қарым-қатынас араласуға, қарапайымдылыққа бәріне үйретті. Енді өзі жерде барлық өсиет тұрды ғой, шынын айтқанда. Сенің жақсы жаманың, өмірдің ақ қарасы, ыстық суығы, жалпы әділеттілік, бірізділік бар. Анау туған тура биде туған жоқ деген сөз, бірақ ауыз сөз, ол жалпы Абайда да бар. Өйткені әділеттікке көзіне тіке қарау керек деген әңгімелер. Мен содан кейін кішкене шыншыл бола бастадым шынын айтқанда. Бір жерде өзі бір өтірік айтып қойып, бір қиянат жасап қойсаң, өз арым арпалысып алдыңнан Абай шығады. Содан бір түңілген сәттерде біреу алдап кетсе, жаңағы сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуреті ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап деп жұбату болады мысалы. Енді қаттанаған налыма, енді ол сені мақтады, бірақ Абай атамызды айтқан ғой, әлгі сіз осындай дана адамсыз өмірде біреуден жеңілген кезіңіз болды ма дегені бар ғой, өзің білесің. Мен күнде сөз ұқпайтындардан күнде жеңілем деген не сол егер емес. Жалпы өмір сүруге, қарым қатынасқа, жақсы жаманды айыруға бір шама Абайдың өлеңдері, қара сөздері жолға салды. Рахмет. Сіз сияқты Абайдың өлеңдерін оқу арқылы өмірдің мәнін түсінетін азаматтар көп болсын деп тілеймін. Аман жүріңіз әрдайым. Рахмет.
Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік.